облыс көлемінде 17 қала аудан болатын болса, соның 7 ауданы Өзбекстан Республикасымен тікелей шекараласады. Ауылы аралас, қойы қоралас, тілі, мәдениеті, дәстүрі, діні ортақ болғаннан кейін кейбір мәселелер оң жаққа, кейбір мәселелер теріс жаққа қарай әсер етіп жатады. Өзбекстан Республикасының аумағының өзінде уағыз насихат жүргізілуге тыйым салынған біршама тұлғаларды мынау біздің өзбек халқы, өзбек этносы тығыз шоғырланған Түркістан, Сайрам, Сарағаш секілді қала аудандарда өте көп тыңдайтындығы анықталып отыр. Атап айтқанда мынау Абдуллах Дамла, Абдуллах Зуфар, Шейх Садық Самарханди секілді және тағы басқа да өзбек уағызшыларының уағызын тыңдамауға, олар таратпауға, бөліспеуге, әлеуметтік желілерді қарамауға біз тұрғындарды әлі де шақырамыз. Неге? Себебі бұндай уағызшылардың таза сәләфилік көзқарастарда өзінің идеологиясын жүргізетіндігі, таратандығы нақты дәлелденген. Сол тыйым салынған уағыздарды бөлісу, таратудың өзі заң аясында тыйым салынған. Биыл жыл басынан бері біршама азаматтарға қылмыстық мынау кодекс бойынша шара көрілді. Біршама азаматтар әкімшілік құқық бұзу туралы кодекстің нәтижесінде шара көрілді. Ақпараттарды сараптап, саралап, ақыл таразысына салып азаматтар қолданбаса, пайдаланбаса, демек бұл өзінің өміріне кері әсер ететін әрекеттерге алып келуі әбден мүмкін. Сондықтан әлеуметтік парақша менікі, мен өзім білем, нені бөлсем, нені таратамын, нені жариялаймын деген секілді жат көзқарастардан, не болмаса мына теріс көзқарастан арылуымыз керек.